Ғабит Мұсырепов атындағы мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры жұмының гастрольдік сапары жалғасуда. Кеше екібастұз көрермендерін қуантқан театр артистері бүгін Павлодарда болды. Жергілікті өнерсүйер қауым Мұсыреповтың «Қозы Көрпеш, Баян, сұлу» қойылымын тамашалады. Солтүстік өңірдің халқы бірнеше күннен бері театр өнеріне сусындап жатыр. Петропавлды артқа тастаған Алматының театр ұжымы Павлодарға да ат басын бұрды. Өнерін ел сүйетін Лидия Каденова да бұл өңірге араға 40 жыл уақыт салып келіп отыр. Театр десе, ішкен асын жерге қоятын қауымға келіндер көтерілісін алып келген. Келіннің бетін кім ашса дегендей, театрға келгенде ең алғашқы гастролім осы жақ болғаннан кейін маған қымбат әрине. Бүгін Қозы Көрпеш, Баян, сұлу болса, ертең келіндер көтерілісі ары қарай Мұқағали Мақатаев ағамызға арналған соғысының өлеңінен қойылған композиция спектакль бар. Бұл Динара Абдулина, Баянның рөлінде ойнайтын актриса. Қойылымға дайындалып жатқан сәті. Баянның бейнесін кез келген адам сомдай бермейтін анық. Бұл рөлдің өзіне бұйырған абырой көреді, әрі мақтан тұтады. Баянның рөлін ең алғашқы ұсынған кезде мен өте қуандым. Қорқынышта болды. Үлкен жүктелген рөл. Оны кез келген актриса ойнай бермейді. Қайраттылық болу керек. Малдың, жан жануардың ортасында өскен еркек шора қыз, бойында әділдік бар. Қыздың рөлі. Балалар мен жасөспірімдер театрында 70-ке жуық әртіс еңбек етеді. Көбі жастар. Елге танымал кино театр әртістері жергілікті халыққа бірнеше қойылым әзірлеп әкелген. Балаларға арналған ер көжек музыкалық ертегісі де бар. Өздерінің өнерін ұштастырып, көп жастар келіп отыр. Бізде енді коллективіміздің басым көпшілігі жастар, сондықтан болса, бүгінгі репертуарымызда мінекей осы үлкен кісілердің қатарында осы кісілермен өнерін ұштастырып, дарынды, жақсы, айбынды жастарымыз келіп жатыр. Сол кісілер өнерін паш етпекші. Жүсіпбек Аймауытов атындағы қазақ музыкалық драма театрында бүгін Қозы мен Баянды көрген көрермен ертең 29 қыркүйек күні келіндер көтерілісін тамашалайды. Нұрболат Успайлы, Арман Якубов, Марат Егіліков, Павлодар.